Бәрекелді. Бүгінгі осы үй тапсырмасы соң команда Атырау Жерұйық. Қарсы алыңыздар. Амансыңдар ма балалар? Сабақтарыңызды бастаймыз. Дәптерлеріңізді, құралдарыңызды шығарыңыздар. Түгелсіздер ме? Түгенде балай. Барлың кім кел? Ойпырмай, сол екеуі жоқ па баяғы? Сол екеуіне ақыл керсе, ойпырмай мен мұрнымды кесіп беретін шығарым. Ей! Саламатсыз апай. Кешіресіз кіруге бола ма екен? Тілепбергенов, қайда жүрсің? Үйден келдім. Ей, құрсын! Жалаң аяқ жүрген не сен, ей? Апай, бірінші әкем ұмытып кеттім екен, апай. Үйден шығып батыр едім, екінші әкем алып тұрып, бірінші әкем киюге ұмытып кетіп. Ей, сен басың жасамай ма? Ай, дала балшық. Күн жаңбыр жауып тұр, жерде су деген әлкелдеп тұр, сен жалаң аяқ жүрсің ба? Апай, құттай ойланып қараңыз шеш, далада жаңбыр жауып тұр, мен көріп тұрмын екен. Өзіңіз айтқандай, далада су әлкелдеп тұр екен. Жалаң аяқ киіп не? Ми істемейді дейсіз ба? Дәс кие береміз ба? Басың жасамай ма? Қолыңда аяқ киіп тұр ғой, кимейсің бе енді? Қумашы апай, кіргізбей қалады ғой сосын. Кім кіргізбейді? Орыс апай, мысалға мен келем де жалаң аяқ киіп, ұмытып кетіп қалған деп киіп алам да, сосын салафанның өзін, апай қоя қойсыз ба, не жаладыңыз, айқайлап тастамайсың маған? Ки бол, ырғаңдама. Ауру боласың, ки. Киім, Ана Рақмашев қайда, екеуің егіз қоздай айырылмай жүретін едіңдер ғой. Апай қазір бөлек тұрып жатыр. Не бол? Бал әжесінде. Шақыр бол. Кәтір ғой апай. Сабағымызды бастаймыз. О, сән бердік апай. Амансың ба? Аман. Әнім шыңға. Неғылдып тұрсың, Апай, маған едеме? Не болды? Е зовут лошади? Мынау. Ту зовут ти? Бу деш, апай? Бу зовут бие? Жап аузыңды. Отыр, сабағымызды бастаймыз. Макс, маған келатырың ғой. Мұндай бірдеме тауып алдым. Көрсің бә? Не ол? Қай? Пеш қарай. Оғы бітіп қалған сияқтан. Бұзып тұсамашы, Макс, бұзып тұсамашы, оғы. Макс, бұзып тұсамашы, оташы, магазинна олайыншы. Кетші істемейді ғой. Екеуің кешіп келіп, бүткен сабақтың уақытын алмай отырыңдар. Дәптерлерің қайда, шығар бұл. Шығар дәптерлеріңді. Басың жасамай ма? Дәптердің ішіңнен шығарған не? Бергел бол. Құралдарың қайда? Сумкың қайда сенің? Кітабың қайда? Әкел. Не мынау? Дәптер ғой мынау дәптер. Жоқ, нема? Апай, Макс, сразу айтайын да, қырылмандар. Мынау қазақ тілі, география, әдебиет бәрін бір дәптерге салып жүрген не сені? Апай, соқпашы, апай, соқпай қойшы. Рахмет. Апай? Не? Ұрмай тұрып сұрап алыңызшы бірінші. Нені сұраймын? Мен ертең бітіргенсіз кім болатынын білесіз ба? Кім боласың? Экономист боламын мен. Аузың жап, Апай, маған не қарай берсіз? Бірінші Шыңғыстың қараңыз, Шыңғыстың қасында менікі кітапхана. Саған көмектесіп, апай, тиіспеш, анау деп мен бос қайттым ба не? Бергел. Бергел, Рақмашев. Бергел. Қайда сенің дәптерің? Қайда дейм, дәптерің, сенің, Мені апай дәптер. Құрсын. Мынау дәптер ма? Апай. Мынаның қай жеріне жазасың сен мынаны? Апай, бүлдіріп тұсамаш, апай, дұрыстап ұсташы, апай. Мынау, сен жарымай жетімсің ба үйде? Апай, ертең сыртын қаптайым, апай. Бүйтіп, қалай қаптайсың деп айтшыш, апай? Немен қаптайсың мынаны? Бүйтіп сал жібереді ғой, сол сияқты қаптай. Әке-шешең күні түні сен үшін еңбектеніп жұмыс жасап жүр ғой? Әке-шешем аузың ара қалма дейді, 3-5 жылым сабағынан қалма дейді. Жап аузыңды. Қамадылар айтатын сөз ғой, апай. Екеуің ертең ата-анаңмен келесіңдер сабаққа, түсіндіңдер ма? Сен ата-анаңмен келесің ба? Мен ата-анаммен келемін. Мен ата-анаммен келмеймін. Неге кім? Әке-шешеммен келемін. Жап аузыңды. Екеуі бір-бірін танымай қалса. Шулай берме. Жазыңдар сабақтарыңды. Апай, мен қаламсауын ұмытып кеткен жатырмын. Қаламсап бар ма артық? Мынау осы сен жарымай ақ отырасың. Шынар, берші ана Тілепбергеновке. Апай, құтақандай қызға берші деп айтам ба, ұялмайсың ба, апай, кішкене апай? Апай, құтақандай қыз емес па, құтақандай қызға берші деп айтам, апай, есіңе ұялмайсың ба, апай? Құтақандай қыз емес па, құтақандай қызға берші деп айтқанда ол қалай ойлап қалады, апай, кішкене ойламайсың. Апай, басыңызға ойлаңыз кішкене, апай, оның руы берші емес, ол ұлы жүз, ол найман. Жап деймін. Қаламсап бер деп жатырмын мен. Жаздар сабақтарында. Қазір үй тапсырмасын сұраймын, осылай сайрағаныңды көрейін мен сенің, түсіндір ма? Дайын отырыңдар. Жабота тұр. Үй тапсырмасына дайынсың ба?
Ей, тақпақта да жаттаған жоқсың ба не? Не істеп тұр, басты шылдырлатып, неге киіп алғансың? Апай, біздің үйде дүкен бар ғой да. Сол дүкенде есікті ашқанда шылдыр дейтін болады ғой да. Сондай жоқ қой біздің дүкенде. Сол мен есіктің алдында тұрамын ғой. Адамдар кіреді ғой, сонда деймін ғой. Сосын мама бүйтіп қайтты. Мә, адам келді ғой. Дейді ғой. Енді қазір сонда дүкен жауып тастадыңдар ма? Жоқ, қарындасым тұр, апай. Ол дамнамды киіп алған ба басына? Жоқ, бейне шылдырататын тағып алған, бүйтіп тұрады. Бас сесе құлақ деп. Жауыңдар ауыздарында. Сабақтарын жазыңдар деймін сендерге. Макс, мен кеше түнімен футбол қарап едім де, құтты ұйықтап алайыншы да, апайды алаңдатып тұрасың ба де? Ұйықтап алайын. Қайрат келатқанда су алып көресің ода, Қайрат денеден шыққан қатты шөлдеп қойып едік қой, Қайрат. Қайрат су алып көр. Кім мынау? Қайрат су алып көресің ода, Қайрат қатты шөлдеп едім. Ұйқысырап. Ей, Нақмашев. Қайрат алып кел. Мынау бас жасамай ма? Ұйқысырап отыр ма? Ей, Қайрат алып кел, Қайрат. тұр. Қайрат сөйлесін, Ей, Қайрат. Нақмашев. Қайрат. Ей, қайда Қайратты айтып отыр? Тұр ұйқыдан. Жаз сабағыңды. Не болып кетті? Ұйқысырап отырсың ғой. Кімсің сен? Азыр жоқ, кімсің? Ұйықтай берші жаз. Қайрат айта бер. Қайрат апай ғой мешет етіп жіберген. Қайрат айта бер апай. Апай ғой келіп түртіп. Қайрат Ояттым ана, не? Қайрат, біз Мынау айтқан кел. Қайрат, апай түртіп жатыр. Қайрат, давай хабарласам. Ей, Қайрат, қошасына қол бермей ақ қой. Давай, Қайрат, давай. ей, тұр дейін. Нағып отыр. Кім Қайрат? Кім Қайрат? Нұрболат ше? Кім Нұрболат? Жаздар сабақтарыңды бол. Жаз. Шынар, тұрш. Шашын қиып тастағансың ба? Я, апай. Неге? Кеше вечерде Макс басыма сағыз жасап тастады. Айтпашы ше. Клип берген ба? Тұр оңбаған, тұр. Басын жасамай ма сені қыздың басына сағыз жабыстырып? Апай, айқайламаңыз, бір сұрауыңыз қалай болған? Не бол? Өзі ғой сағыз шелеп отқанда аузыма келіп басын тығып алған. Ей! Соғыш. Ей, Макс, не? Кеше сағыз ұрағанда жоқ дедің ғой маған. Өзің жабыстырып тұрғанын сұрап тұрып жүрсің бе? Сол жабысқан жерді айдай қоймайсың ба? Барып шайнай қоямыз ғой. Берген, клип берген, көрсетемін мен саған. Ей, анау қыз бала емес па? Шашын қиып тастады ғой анау деген, ей! Апай, ұрмаңыз мені. Неге ұрмаймын? Я, апай, тұра тұрыңыз. Неге ұрмаймын? Апай, менің құқығым бар. Қандай құқық? Қазақстан Республикасының Конституциясы. Сабағыңды қатырып ал. Макс, түсіріп алдым. Макс, түсіріп алдым. Макс, түсіріп алдым. Берген бұл. Әкел телефонды. Апай, болды. Апай, примерный эфирін бюро. Апай, эфирін бюродан көрсет, или жаңалықтардан мәселе бағдарламасы. Жоқ дегенде қарекет бағдарламасына бар. Апай. Апайды ұрысқан айтамыз, ұрғанын көрсетеміз. Мәселе мынадай, класста айқай, бізде Wi-Fi, студияда апай. Ей, сонда сені менің телефонмен қорқып қылғың келіп тұр ма, басын қылғың келіп тұр ма? Көрсетемін мен сендерге, түсіңдер ма? Отырыңдар, сабақтарын жазыңдар. Отыр. Түсіңдер ма? Көрсетемін мен сендерге, менің видеомен Мен сізге айтайын. Бүгін сізді қазір видеоға түсіріп алдық қой. Егер видеоңыз таралып кетпетін десеңіз, бүгін біз сабақта өзіміз би, өзіміз қожамыз. Оңбаған. Жабы аузында, мен саған көрсетемін, мен саған видеоға түсірдім дедім ба? Мен мектепте сендерге мен жауап беремін, түсіңдер ма? Ей, менікі дұрыс бәрібір. Мен мұғаліммін. Өзіміз бейміз болды, апай, видео. Жап деймін аузымды. Апай, видео. Болды. Болды ма апай? Болды, өзіміз би, өзіміз қожа. Апайын сөз етпейді. Апайын сөз вообще өтпей ма? Өтпейді. Бүйтіп қайта, деп кетіп қойды кері. Сондай. Онда бір түрлі ғой, апайдан сұранып жүрдім ғой бұрын, енді кімнен сұранамын сонда? Менен сұрауым ше, видео менде ғой. Сенде ма? Менде ғой. Еңбек ағаймын ғой. Түк, Макс ағай. Ау, балақай. Сыртқа шығып білуге бола ма? Шығып келе ғой. Рахмет, күшті ағай екенсіз. Ей, қайда баратсың? Апай, видео. Оңбаған. Шыңғыс пен Макста ят бар ма? Шынардың фигурасы гитар ма? Мә, тақпай айтып кеттім, апай, артық борар ма? Басын жасамай ма, нағылдып тұрсың, сен шық қол класстан. Сен ғой емін еркін келіп шығып жүре бер деген. Апай, айқайламаңыз апай оған. Ей, нағылдып айқайламаймын. Апай, видео.
оңбаған. Сендер мені осы видеомен қорқытпақсыңдар ма? Мұғалімді сыйламай. Қадірін білмегендер. Жетесіздер оңбағандар. Апай, Мені бір видеомен. апай жыламаңыз, апай. Апай, жыламаңыз. Жыламаңыз. Апай, жыламаңыз. Апай, видео. Видео ғой. Апай, жыламаңыз, апай. Апай, біз дейтін сізбен әзілдеп отырық, апай. Ешқандай түсірген жоқпыз камераға. Жоқ қой, Жай телефон ғой. Фотоаппарат жоқ. акиматта істеймін ғой, просто телефон ғой абай. Апай, Түсірген жоқсыңдар ма? түсірген Жоқ. жоқпыз. Видео жоқ қой да сонда. Видео Мүлдем жоқ. Иә, мүлдем жоқ. Оңбағандар, бергендер. Неге көрсетейін мен сендерге? Берген видеоға түсірген ғой.